Ассалаумағалейкум достар. Ассалаумағалейкум достар. Сіздермен бірге Нұртуған Нуб.kz және қонақта Мұхаш деген қой. Нубик. Достар, сіздер кеше ғана летсплей көрдіңіздер, иә? Мен сол летсплейдің жалғасын түсіретін боламын. Ал енді видеоға кеттік. Менде де сондай Майнкрафт бар. Ассалаумағалейкум достар. Енді летсплейдің екінші бөлімін түсіреміз ал. Ал енді видеоға. Ойнай алмаймын. Майнкрафт ойнай аламын. Достар, қасында тағы бір бала келді, бірақ екінші бала кетіп қалды. Оның аты Ағнет. Ағнет. Ал Айнара кетіп қалды. Айнала деген бір брачка, достар, міне. Достар, Біз бір жерде міне кеше жителді қараңдар, жител. Достар, мен сосын я көрсеткенмін алмазды қалай тез табу керектігін. Көрдіңіздер ғой, ә? Мен тез таба Жител, аламын. жител не істеп жүр бұл жақта? Не қыта тұзағым бар еді. Жоқ, тұзағымды кім бұзып кеткен? Жител. Жоқ. Ой, достар, мынаны сындырып тастай. Болды ғой. Мынаған ешкім түсе алмайды. Та, кіре алмайды ешкім. Кіріңдер, кіріңдер, давай кіріңдер. Кірсеңдер, кіріңдер. Жоқ қой. Мына жител ғой. Түсті, түсті. Әне жителдерді қара. Жител. Қалай? Бір-бір удар. Мыналармен сен саудаласа аласың ба? Мыналармен саудаласа аласың ба? Болды, жоқ қойса ана жерін. Жоқ. Мына жеріне тағы қойса. Көп адамдар келеді сосын. Осының ішіне кірген соң сындырып жібересің. Мен ондай тұзақ білемін, мен. Е, бұны үшін мен не істеп тастайыншы? Артық дауыс кетсін. Достар, мынаны қараңыздар, мына жаққа көптеген жителдер қамалған да, сол үшін де міне кеттік ал. Жатыңдар, ей. Ой. Шошаңдағанның бәрін өлтірем. Кім шошаңдайды, бәрін өлтірем. Достар, міне жауып қоямыз. Шынды көпір ғой. Көрді. Ағынет. Осыларға күшті тұзақ. Сосын давай мынаны қазамыз да лава құямыз. Мен лава құятын нәрсем бар. Мына, мына үйді ішіне бір жаңа қазамыз да ішіне лава құямыз. Кіргендердің бәрі өліп қалады. Өзіміз қалай барамыз? Заттарымызды не қойып барамыз. Міне. Иә, мен істейтін. Достар, бұл летсплейлердің бәрі бір минуттан азап түсірмейді. Түсініп барыңыздар. Жителдер әлі қамалып тұр. Ой, Мынаған да қойса. Ой, қамалып тез. Жителдердің. Кім менің үйімді өртеген? Достар, күтіп тұрыңыздар. Пауза. Достар, міне. Көп болып қалғанына кешірім сұраймын. Міне, достар, мен мықтымын ғой, ә. Достар, алтық дауыстарға кесіріңіздер. Ей! Лава, ха, түсті тұзағыма. Көрдің, мен тұзағым жынды ғой. Өзім өліп қалғанский. Заттар өлтенбесе екен. Алмаз не қылсын? Қылышым өлтеніп кетпесе екен. Өтінемін, өтінемін, өтінемін. Айтайын ба? Ана, ана, ана кафенің. Достар, екі болды. Осы летсплей бітеді. Енді творческий жалғасы кетіп қалады. Ал видеоны аяқтамаймын.